Президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың сайланғанына бір жыл толды. Ел президенті сайлана сала, халықтың әлеуметтік тұрмысын жақсарту жолында бір қатар шара қолға алынғаны белгілі. Президент тапсырмасымен жаңа әлеуметтік кодексті қабылданды. Отбасыларға көрсетілетін мемлекеттік жәрдемді оңтайландыру мақсатында бірқатар жобалар әзірленді. Сондай жобалардың бірі отбасылық цифрлық карта. Қазіргі уақытта елімізде облыста іске қосылды. Бұл жүйе әлеуметтік, білім беру, денсаулық саласындағы мемлекеттік қолдаудың жеделдігін, ашықтығын қамтамасыз етеді. Негізгі мақсаты өтініш берушіден мемлекеттік қызмет көрсетудің анықтау сипатына көшу және халықтың қажеттілігін уақытылы қанағаттандыру болып табылады. Отбасылық цифрлық картасы мемлекеттік органдардың 24 ақпараттық жүйесімен интеграцияланған және олардың мәліметтері негізінде отбасының құрамын автоматты түрде айқындайды және отбасылардың өмір сүру деңгейін бақылауды қалыптастырады. Қазіргі таңда отбасылық цифрлық картасы арқылы 11 әлеуметтік көмек түрі іске асырылады, қызмет түрлері проактивті форматта да көрсетіледі. Бағдарламада отбасы жайлы әртүрлі ақпарат түрлері топтастырылған. Табыс деңгейін, жылжымалы және жылжымайтын мүліктің болуы және жанұяның құрамы, несиелерінің болуы және тағы да басқа ақпараттарды көрсе болады. Әлеумет жәрдемақы алушыға СМС хабарлама жіберіледі және ол жауап болғанда жағдайға оған банк шотына, осы есеп шотына тағайындалған сомасы түседі. Алаяқтық тәуекелін болдырмау мақсатында 1404 бірыңғай байланыс орталығынан келіп түскен СМС жауапқа беру қажет. Бүгінгі таңда облыс әкімдігімен бірлесіп деректерді өзектендіру бойынша жұмыстар жалғасуда. Жергілікті атқарушы органдардың нысаналы топтардың мәртебесін өзектендіру, оның ішінде қосымша ақпарат кездері бойынша салыстыру, отбасының цифрлы картасына тиісті мәліметтерді енгізе отырып, қоңырау шалу және аудандар аралау жолымен жұмыс жүргізілуде. Осы жұмыс қазіргі таңда басқа да жағдай мына ведомстволық ақпарат органдарыменен осы жүйелерінде өзектендіру жүргізілуде және бақылауда ұсталынуда. Жаңа жүйенің тиімділігі әр отбасы тиісті төлемдерді өтініш бермей ақ, түрлі кабинеттердің табалдырығын тоздырмай ақ, автоматты түрде ала алады. Сондай ақ жаңа жүйе мұқтаж отбасыларды дер кезінде анықтауға мүмкіндік береді. Цифрлық карта арқылы әр жанұядағы адам санын, әрбір мүшесіне шаққандағы орташа табысын, жұмысқа жарамсыз жандардың бар жоғын, баспана, денсаулық жағдайын дер кезінде анықтайды. Жанасыл Серікбол, Алексей Михедов, ертіс ақпарат.